Екібастұзда үш үйдің ауласын су басып қалды. Бұған жылу құбырын сынақтан өткізу кезіндегі апат себеп болған. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Тек тұрғындардың бау-бақшасы мен даладағы дүние мүлкі суда қалған. Жарамсыз күйге түскен мүліктің шығынын әзірге кімнің өтейтіні белгісіз. Тұрғындар әлі күнге дейін ашық жатқан құбырлар уақытылы жөнделеді дегенге де күмәнмен қарап отыр. Екібастұзға жылу уақытылы беріле ме? Тілшіміз Өзгеріс Қоңыр айтады. Жарылған құбырдан атқылаған ыстық су Мәшһүр Жүсіп көшесіндегі үш үйдің ауласын басып қалды. Тұрғындар ала жаздай өсірген көкөністерін жинап үлгер алмаған. Барлығы жарамсыз күйге түсті. Егер су атқылаған кезде бау-бақшада біреу жүрсе өлтіретін еді. Өйткені ыстық судың екпіні қатты болды, өте қорқынышты. Жаздай өсірген жемістер жарамсыз болып қалды. Енді не істерімді білмеймін. Эта глина вон прорвала. Бұл топырақтың бәрі жарылған құбырмен ағып келген. Амал жоқ, мынаның бәрін тасып ауланы тазалау керек. Бәрінен де құрылыс материалдарым түкке жарамай қалды. 20 қап семент, 1,5 куб тақтай, жаңа есіктер бәрі судың астында жатыр. Әлі күнге дейін құбырлардағы жөндеу жұмыстары аяқталмаған. Тұрғындар жылы уақытылы берілмей қала ма деп алаңдап отыр. Жұмысшылар таңертең сағат 10-да жұмыс істеп жатқан. Сағат 12-ге қарай келсем ешкім жоқ. Түскі асқа кетіп қалыпты. Міне сағат 1:30 болды. Әлі ешкім жоқ. Мына құбырларды жазда қазып тастаған. Әлі көмілген жоқ. Күз келді. Бұлардың мына түріне қарап жылу береді дегенге сенбеймін. Қала әкімінің сөзінше 4 жылу магистралінде жөндеу жұмыстары жүргізілген. Қазіргі күні оның үшеуі аяқталды. Бір жылу құбыры қажетті жабдықтың жоқтығынан тоқтап қалған. Бүгінгі күні келе жатыр, ертең күні соңғы 4 компенсатор келеді, оны орнату үшін бізге 1 сутка уақыт керек болады. Содан кейін негізі 5-ші, 8-ші, 12-ші магистральдар бір-бірімен жалғанғаннан кейін ол магистральдардың жуын және сынағын біз 20-25-ке дейін көздедік осы қыркүйек айының. Және 2-ші магистраль бойынша 25-ші қыркүйектен 30-ші қыркүйектің аралығында көздедік. Сондықтан да барлық жоспарланған жоспарға сәйкес жүзеге асырылуда ешқандай тәуекелдер жоқ бүгінгі күнге. Шақар басшысы жөндеу жұмыстары қыркүйектің соңына дейін аяқталады деп сендірді. Ал жылу беруді 1-ші қазанда бастамақ. Өзгеріс Қонар, Арман Екуов, Астана Таймс, Павлодар.